Отбасындағы бес баланың үлкенімін. Орта мектепті алтын белгіге бітіріп, мұғалім болсам деген арманымды арқалап, Алматыға келдім. Осы университеттің механика математика факультетінде оқи жүріп, Мұқағали Мақатаев атындағы мектепте еңбек жолымды бастадым. Осы жылдар ішінде рухани өсіп, рухани байып қана қоймай, елімнің тәуелсіздігін нығайтуда бір кірпіш болып қалана бастағанымды сезіну бақытына ие болдым. Ұстаз мәртебесінің, ұстаз мерейінің асқақталуына өзіндік үлес қоссам, арман бар ма? Білсем екен, білген сайын біле түссем екен деген шәкірттерімнің жәудіреген көздерінен ерекше күш жігер, шабыт аламын. Мамандығым – менің бақытым.